Атырау облысында денесінің көп бөлігі күйген балаға дер кезінде көмек бермеген дәрігер іс аяқталды. Үстіне қазанда қайнап жатқан сорпа төгіліп кетіп, денесі күйген 7 жастағы Даниярдың өліміне дер кезінде көмек көрсетпеген ақ халатты Бөпежан Қапетова кінәлі деп танылды. Денесінің көп бөлігі қайнаған сорпаға күйіп қалған Даниярға көмек көрсетпеді деп айыпталған ақ халатты Бөпежан Қапетова міне. Ақкөл ауылдық амбулаториясының дәрігерін күйік шалған 7 жасар кішкентай науқасқа қол ұшын созбаған үшін сот кінәлі деп тапты. Екі жақтан да бар енді. Анасы жағынан да пісіріп алып, екінші жағынан біздер жақтан да кеткен қателіктер бар. Вызыпты дұрыс түсінбей қалып отырмыз шақыртуды. Дұрыс түсінбей анасын түсіндірмеуіне байланысты біздер шақыртуды орындамай қалып отырмыз. Дәрігер кәсіби қателік жібергенін мойындайды, бірақ шақыртуды дұрыс жеткізе алмаған анасынан да кінәрат бар дейді. Бірақ ақ халатты Болат Шулы істен соңда ауылдық амбулаторияда қызметін жалғастырып келген. Бөпежан Қапетова лауазымдық қызметінен тек сот шешімі шыққан соң айырылды. Науқасқа көмек көрсетпеген үшін оны бір жыл мерзімге лауазымдық қызмет атқару құқығынан айырып, бір жылға бас бостандығын шектеу жазасын тағайындады. Атырау облысындағы Құрманғазы ауылында болған бұл оқиға жұрттың жағасын ұстатқан. Әдеттегінше ас бөлмеде сабағына дайындалып отырған Даниярдың үстіне абайсызда қазанда қайнап жатқан сорпа төгіліп кеткен. Денесінің көп бөлігі күйген баланы аға дәрігер сықпамай жағу керек деп үйіне қайтарады. Жағдайы нашарлаған Данияр аудандық ауруханада қайтыс болған. Лимар Асалиев, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атырау.